Италияндық Сицилия аралындағы жайсыз ауа райы 12 адамның өмірін қайды. Осы арқылы Италияда табиғаттың тосын сыйынан қаза тапқан жандардың саны 29-ді құрап отыр. Біздер қажетті делінген аймақтарға төтенше жағдайды жарияладық. Сицилияда төтенше жағдай жарияланды. Зардап шеккендерге қаражат бөліп, тез арада көмекке зәру адамдарға көмектесу керек. Палермоның қасында орналасқан қалада бір отбасының 9 мүшесі мерт болыпты. Олардың қатарында балалар да бар. Олар 1-3-15 жаста болыпты. Жергілікті бақ өкілдердің хабарлауы бойынша жания өзен арнасынан шығып, үйлерін шайып кеткен кезде туған күнді тойлап отырыпты. Өте өкінішті, біздер қатты таңғалып отырмыз. Бұл трагедияның орын алмас үшін қолдан келген шараны жасауға болатын еді. Мысалы, өзенді тазалап дегендей білмеймін, не істеуге де болатынын. Өзен арнасынан шықты, міне ана жерден оның қалай жүріп өткендігін көруге болады. Мұндай бұрында да орын алатын еді, алайда биылғы жылы өкінішке орай адам шығына орын алып отыр. Тағы бір адам Сицилияның астанасы Палермода қаза тапты. Екі азамат Агридженто қаласында көз жұмды. Олардың көліктерін лай көшкіні алып кетіпті. Италияда бірнеше күннен бері толассыз жауын жауып, екпіні қатты жел орнады. Миллиондаған ағаш тамырымен жұлыныпты. Кейбір жолдармен жүріп өту сірә де мүмкін емес. Елдің солтүстігінде орналасқан Терентино мен Венто қатты зардап шеккен. Йеменде әрбір 10 минут сайын 5 жасқа дейінгі бүлдіршін көз жұмады. Бұған аштық, түрлі ауру сырқау кінәлі. Сырқатты түрлі вакцина егу арқылы баланың өмірін аман сақтап қалуға болады. Уақытылы бүлдіршіндерге көмек көрсету мүмкін болмай отыр. Йеменде 1 800 000 бала жарып тамақ ішпейді. Олар 5 жасқа дейінгі балалар. 400 000 сәби тойып тамақ ішпесе жан тапсыруы мүмкін. Егер оларды емдемесе, секунд сайын бір баладан қаза табады. Йемендегі үкіметтік күштер мен повстанцылық хусейттер арасындағы соғыс 2014 жылдан бері жалғасып келеді. Йеменге келген жүктің басым көпшілігі Хьодайда порт қаласы арқылы келеді. Осы қала үшін шайқас әлі күнге дейін жалғасып келеді. Қыркүйектің аяғында үкіметтің әскерилері араб елдерінің коалициясының арқасында қалаға шабуылдай бастады. Аталмыш шаһар повстанцылықтардың қол астында. Йемендік бүлдіршіндерге гуманитарлық көмек жетіспей отыр, сондай-ақ таза ауыз су да тапшы. Қазанның аяғында ақыш қос тарапты келіссөздер жүргізу үшін арнайы шақырып отыр. Біздер соғысып жатқан қос тарап Швецияда бас қосады деп үміттеніп отырмыз. Олар миллиондаған бүлдіршін туралы ойланады деп ойлаймыз. Олардың өмірі бәрінен де маңызды. Егер олар осы қадамға барса, йемендіктердің өмірі жақсы жаққа өзгеретін болады. Келіссөздер Біріккен ұлттар ұйымының бастамасымен ұйымдастырылады. Шведтік және американдық билік өкілдері келіссөздер басталмас бұрын уақытша соғысты тоқтата тұруға шақырып отыр. Жаңа Каледония Францияға тиесілі аймақ болып қала береді. Референдум барысында архипалық тұрғындарының басым көпшілігі тәуелсіздікті қолдамады. Дауыс беру шарасы 30 жылға жалғасқан шараның соңғы нүктесі еді. Егер каледониялықтар тәуелсіздікті қолдаған тұста Париж үнді тынық мұхиты аумағына шығу мүмкіндігінен айырылып қалатын еді. Осы жерде Қытай өз ықпалын күшейтіп келеді. Жаңа Каледонияның 270 000 тұрғыны бар. Олардың 80% референдумға дауыс беру үшін келіпті. Азаматтардың 27% бөлінгенін қаламады. Біздер Францияның құрамында қалғымыз келеді. Барлығымыз французбыз. Бұны өзгертудің еш маңызы жоқ. Біздер қарсы немесе қолдап дауыс беру бұл маңызды емес. Біздер барлығымыз бірге өмір сүрсек болды. Өткен ғасырдың 90-шы жылдарында австриялық аймақ пен экономикалық тұрғыда шекаралас болған архипалықта түрлі наразылық шарасы ұйымдастырылған еді. Оларды аборигендер ұйымдастырған болатын. Олар тәуелсіздікті қалады. Алайда осы аймақта өмір сүретін азаматтардың кезінде Еуропадан көшіп келген адамдардың тұқымы, олар бөлінуді қаламайды. Жаңа Каледония Францияға қорғаныс сауалында арқа сүйейді. Мәселен, наразылық шарасы болған кезде немесе халықаралық қарым-қатынаста қолдауға зәру болып отыр. Десек те, олардың үлкен автономиясы бар.
Биылғы жылдың қазанында ақштағы жұмыстық деңгейі соңғы 49 жылда болмаған ең төменгі көрсеткішті көрсетті. Ол 3,7% құрап отыр. Осы уақытта орташа айлықтың көрсеткіші соңғы 9,5 жылда болмаған ең үлкен көрсеткішті құрады. Сондай-ақ еңбекке жарамдылық өскен. Жұмыспен қамту деңгейі жоғарылады деп ойлаймын. Бұл жаңа тренд, біздер оны соңғы 6-7 жылда еңбек нарығы қарқынды өсіп келе жатырғандығын көріп отырмыз. Еңбек нарығындағы көрсеткіш ойлағаннан да көп болып шықты. Қазан айында жаңа жұмыс орнының саны 250 мыңды құрапты. Негізінде оның саны 202 мың болады деп күтілген еді. Еңбек нарығындағы жарамдылық 1,3% өскен. Жалпы алғандағы нарықтағы жағдай компания үшін де, қызметкерлер үшін де жақсарыпты. Көрсеткіштер өткен айларға қарағанда өсіп отыр. Қыркүйектегі жағдайға солтүстік және оңтүстік Каролина штаттарында орын алған Флоренс құйыны әсер етті. Ал Флоридада орын алған дауыл жұмысқа орналастыруға өз әсерін тигізген жоқ. Президент Трамптың Пекинмен сауда кикілжіңнен шығу үшін, компромиске қол жеткізу үшін жаңадан келіссөздер жүргізуде нарықтағы жағдайды жақсартып отыр. Бұл Кобар шахтерлер қаласы жаңа оңтүстік Уэльс Австралиялық штатында 19-шы ғасырдың аяғында пайда болды. Ал соңғы 18 жыл бойы оның басшылығында мэр Лилиан Брейди болды. Оның жасы 87-де. Ол штаттың ең ұзақ басқарған әкімі. Десек те, бұл қызметте ол бірден келе қойған жоқ. Мен алғаш рет Кобарға келгенімде көлігімнен шыққым келмеді. Мұндай алыс түкпір жерді өмірде көрмеген едім. Алайда жергілікті халық жұбайымыз екеумізге ерекше қонақжайлылық қарап, екі аптада қалаға үйреніп кеттім. Кобар жез өндірісіне байланысты бой көтерген шаһар. Кезінде оны 10 мың азамат мекендесе, бүгінде 4 мың тұрғыны бар. Басшылық қызметке дейін Лилиан 35 жыл бойы жергілікті өзін-өзі басқару кеңесінде болған. Қаланың жағдайын бес саусақтай білетін ол, халықтың жағдайын одан әрі жақсартуға бел буған. Кей кездері өз балтамды қолдануға мәжбүр болдым. Бір уақытта қатты соққаным соншалық бас ұшып кетті. Менің бас көмекшім қол үшін созып ұстап алды. Мәселені уақытылы шешсең, басшымыз тез басылады. Мэр сондай-ақ қуаңшылықтан зардап шеккен фермаларды да ұмытпайды. Мұның маңыздылығын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Асқан мейірімділік. Жергілікті өзін-өзі басқару кеңесі мен Лилиан Брейди үлестері арқылы Кобарда коммерциялық емес қарттар үйі ашылды. Қала басшысы туристердің қызығушылығын арттыру арқылы қала экономикасын көтеруге бел буған. Мұнда 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасыр басына тиесілі көне ғимараттар жақсы сақталған. Сонымен қатар қызықты жәдігерлерге толы жеке мұражай да бар. Әрдайым болашаққа ұмтылу керек. Әрине, келешек туралы бейхабармыз, десек те қазірден бастап жаңа бастауларды қолға алуға болады. Жуырда еңбек қора жейді ұзақ қызмет үшін марапаттаған болатын. Ол өз кезеңінде қызмет орнын босатқысы жоқ. Халық үшін әлі талай қызмет етемін дегенді алға тартуда. Британдық Чарльз Ханзада Гамбия халқын ұлттар ынтымақтастығына қосылуымен құттықтады. Айта кетелік, ұлттар ынтымақтастығына Ұлыбритания мен оның бұрынғы отарлары Доминион мен протектораттары кіреді. Африкадағы 9 күндік іссапарын герцог пен корнуолдық герцогиня Гамбия астанасы Банджул қаласынан бастады. Бұл 22 жыл бойғы автократтық басқаруды доғарып, жаңа өмірге бет бұрған Гамбия үшін жаңа жол. Ұлттар ынтымақтастығынан шығу шешімін Гамбияның бұрынғы президенті Яйя Джамме 2013 жылы қабылдаған болатын. Ал ағымдағы жылы президенттік бәйгеде жеңіліс тапқан Джамме 22 жыл бойы басқарған қызметінен бас тартып, Гамбияда саяси дағдарыс туған болатын. Десек те, Гамбияға Сенегал және өзге де Африка елдерінің әскерлерін енгізгелі экс-президент қазынадан жымқырылған қаржыны алып жалтарған болатын. Мемлекеттің жаңа басшысы Адама Бэрроу Гамбия елін ұлттар ынтымақтастығына қайта кіргізуге бел буған. Мен еліміз тарихи байланысқан Біріккен Корольдікті сауда, инвестиция және экономикалық ынтымақтастық арқылы қолдау көрсетуге шақырамын.
Ұлттарын тамақтастығының сынаушылары оны көнерген ойым деп санаса, оны қолдаушылар аталмыш ойымның халқаралық аренадағы кішігірім елдердің басымдылығын арттырады дегенді алға тартуда. Гамбиядан соң Уэльс ханзадасы мен Корнуэльдік герцогиня Ганаға, кейін Нигерияға аттанады. Англия банкі 50 фунттық банкнотаға бейнесін таңдауда. Қаржылық мекеме басқарушысы Марк Карни сөзінше, алдағы 6 аптада үміткерлерді қоғам өзі таңдайды. Кеңес беру комиссиясының шешімімен таңдалған сала ғылым. Біріккен Корольдік бай ғылыми мұраға ие. Банкнотада біртуар ғалым немесе математик бейнесі болады деп күтілуде. Біз британдық қоғамға инновация, көшбасшылық пен қоғам және ортақ құндылықтарды қалыптастыруға елеулі үлес қосқан Ұлыбританиялық немесе Солтүстік Ирландиялық тұлғаны іздеудеміз. Бұрынғыдай банк бүгінде тірі немесе ойдан шығарылған кейіпкерлер бейнесін таңдамайды. Сондықтан доктор Кто-дағы уақыт әміршілері бізге келіспейді. 50 фунт біріккен Корольдіктегі ең ірі атаулы құн банкноты. Оның қолма-қол сирек қолданылады. Себебі британдықтар ірі сатып алуларды несие картасы арқылы төлейді. Марк Карни Канаданың тумасы. Канадтық тип бойынша алғаш рет пластик және полимерлік банкноттарды айналымға жіберген. Осындай алғашқы банкнот саясаткер Уинстон Черчилл бейнеленген 5 фунттық болатын. Жаңа 50 фунт та полимерлік болады. Олар ұзаққа шыдап қолдан жасауға келмейді. Англия банкі сонымен қатар жаңартылған 10 фунт шығарды. Оларда ағылшын жазушысы Джейн Остин бейнеленген. Көп ұзамай 20 фунттық банкнот жаңартылып, британдық суретші Уильям Тернер суретімен көмкерілмек. Бүгінде Себастьян үшін басқан әр қадам қиынға соғуда. Десекте, бұған дейін оның жүруге тіптен үміті де болмаған еді. 5 жыл бұрын апатқа ұшырап, екі аяғының сал ауруына шалдықты. Қайтадан өздігінен қозғалуға швейцарлық нейрофизиологтар зерттемелері көмек беруде. Олар ми мен сал болған аяқтарының арасында көпір ретінде қызмет ететін ерекше имплантант ойлап тапқан. Электрикалық импульстер көмегімен зақымдалмаған жүйке талшықтарын ынталандырып, адамның тірек қозғалысын басқаруға көмектеседі. Емделушіге экзоқаңқа кигізіп, қадам жасауға септігін тигізеді. Басты мақсат жұлынды жөндеу. Бізде жануарларға тәжірибе жасап, осындай жаттығулар арқылы ми талшықтарының жұмыстанатынына көз жеткіздік. Ми сал болған аяқ қолдың бақылауын қайта қалпына келтіреді. Бірнеше айдан соң осындай жаттығулар көмегімен ем алушылар өздігінен ешқандай ынталандыру құралдарынсыз жүре алатын болады. Мені ертеңгі күні, келер жылы, тіпті алдағы 10 жылда қандай оң өзгеріс беретіні қызықтырады. Мүмкін денемдегі өзгерісті байқармын, немесе жаңа қозғалыстарды игерермін, кім біледі. Алайда лазаннылық мамандар аталмыш әдістің барлық сал ауруына шалдыққан адамдарға сәйкес келе бермейтінін айтуда. Бастысы жолының ең төменгі бөлшегі зақымдалмаса болғаны, себебі сол жерге электродтар енгізіледі. Егер ол жер зақымдалса, анталандыру қандай әсер беретінін болжау қиын. Швейцарлық ғалымдар осымен 3 емделушіні аяққа тұрғызды. Ем шараларды тәжірибе аясында жүргізуде. Нейрофизиологтар жаңа әдісті әрі қарай дамытқысы келеді. Болашақта аталмыш әдіс барлық қарапайым емханаларда қолданылса деген үмітте жоқ емес.